Саламатсыздар ма студенттер. Түркі халықтар тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы Түркі халықтары Моңғол империясының қол астында. Дәрісте қандай мынадай мәселелер қарастырылатын болады. Жалпы татарлар және моңғолдар туралы деректер, Орта Азия мен Қазақстанды моңғолдардан жаулап алу мәселесі, одан кейін осы Моңғолдардың жаулап алғаннан кейінгі Орта Азия мен Қазақстан территориясындағы моңғол ұлыстарының құрылуы мәселелері қарастырылады. Біз бұған дейінгі алдыңғы сабақтарда сол 11-12 ғасырлардағы түркі мемлекеттерін қарастырдық. Сол кезде естеріңізде болса, біз қарахандарды айттық, одан кейін басқаны найман керейлер айтқан кезде моңғол татар шапқыншылығына ұшырады деп тоқтаған болатынбыз. Енді осы моңғолдар дәуірі басталады. Сол бүкіл түркі халықтарының жалпы тарихына өзінің бір әсері болды. Сол қаншалықты сол туралы қарастыратын боламыз. Жалпы татарлар деген кімдер? Мына жерде бұл сіздерге белгілі моңғолдың мынау қытай шежіресі бар, содан тізімді келтіріп тұр. Онда Шыңғыс хан туралы жалпы мәлімет сізде бар ғой. Шыңғыс хан туралы ал енді бұл қуатын уақыт өткен кезде Шыңғыс хан өзінің оң қолының алақанына бір түйір құйған ханды қыса дүниеге келді деген аңыз бар. Яғни енді бұны бұл жерде Шыңғыс ханның жаңағы жаулап алушы қатыгез басқарушы екенін көрсетіп осы сөзді осы деректер көп жерде кездеседі. Шындығына келген кезде қазір сіздер білесіздер бұған дейін мысалға түркі халықтарының тарихына қатысты кейбір мәселелерде Шыңғыс ханды тек жаулаушы қырғызшы ретінде сипатталып келсе, соңғы кезде оның қолбасшылық, дарынды қолбасшы болғаны, мемлекеттік қайраткер ретінде ол тек ерен заманында ол өмір сүрген уақытта қырғызшы емес, керісінше өркениетке де өзіндік үлесін қалдырған тұлға ретінде қазір бағасын алуда. Сондықтан бұл мәселе әлі зерттеле түседі, бірақ біз бүгінгі қарастыратынымыз тарихи фактілер негізінде, яғни моңғолдардың дәуірінің басталуы, түркі халықтарына және Қазақстан тарихына қатысты олардың соғыстары және осы жердегі моңғол ұлыстарының құрылуы туралы қарастырамыз. Сонымен татарлар деген ұғым бар, моңғолдар деген ұғым бар, иә. Осы ұғымдар қалай қалыптасты? Татарлар деген кімдер? Бірінші 8-ші ғасыр аралығында Ұлы Қытай қорғанынан Байқалға дейінгі моңғолияның солтүстігі жағындағы халықты қытайлар ақ татарлар деп атаған. Ал Байқал көлінің айналасын мекендеген солтүстік моңғолдарды қидандар немесе орман қара татарлар деп атаған. Татарлар жалпы атауы халықтың аты, бірақ әр кезеңде әртүрлі мәнде қолданылған. Оғыз татар және тоғыз татар деген татарлардың бірлескен екі тайпасы біздің заманымыздан 8-ші ғасырдағы бізге белгілі мына архон жазбаларында да кездеседі. Сол кезде осы атпен түркілердің немесе моңғолдардың бір бөлігінде атаған, яғни оғыз татар, тоғыз татар деген сөз. Сонда бұл жерде татар сөзі мына орта ғасырларда бірнеше халыққа атына қолданылған болыпты. 7-8 ғасырларда моңғол шапқыншылығы жайындағы әңгімелерде Қытайда, мұсылман әлемінде, Русьте, батыс Европада татарлар деп атайды. Моңғолдардың шапқыншылығы туралы болса, татарлар шапқыншылығы деп айтылатын болады. Арабтар Сирия мен Мысырда түркі халықтарын татарлар деп атаған. Моңғол тілінде сөйлейтін моңғол тілінен шыққан халықтар да өздерін татарларымыз деп атады. Шыңғыс ханнан кейін татар атауын енді бұл Шыңғыс хан яғни жаулаушы соғысы Орта Азияға жүрді, Қазақстанға жүрді. Содан кейінгі кезеңде ол татар сөзінің орнына көбіне моңғол сөзі қолдана бастады. Мұсылман жазбаларында моңғол не болмаса моғол сөзі сақталса, Ауғанстанда өз тілдерін сақтап қалған моңғол ұрпақтары моғол деп атайды. Алтын Орда ыдырағанда да Қырым хандығындағы да ондағы түркілер татарлар деп атала бастаған. Бұл енді берілген, яғни 14-ші ғасырларда Алтын Орда ыдырайды, Қырым хандығы болып одан кейін Алтын Орда ыдырағаннан кейін ондағы түркілер татарлар деп атала бастады. Шыңғыс хан кезіндегі татар моңғолдар керей, найман, меркіт, қоңырат
Жалайы тууралуу маалыматты 1240-жылы жазылган жазылган. Асыл ұрпақтар гана окуйтун супер шежиреден белгили. Яғни осындай татарлар, татар моңголдар, керей деп халықтардын аталарга таптаулары солай кездесті. 12-13 ғасырларда сонымен осы жаңағы Моңғолия жерінде қият бөрлігін тайпасының билеушісі Есукей Бахадурдың баласы Темучин билік еткен ірі көшпелі мемлекет құрылады. Бұл 12-13 ғасыр. Темучин 9 жасқа келгенде әкесі татарлар қолынан қаза табады. Бұл туралы деректер жетіп жатыр. Яғни қарасақ, сонда бұл татар деген бұл жерде Темучиннің өзінің халқы емес аталып тұрған. Татарлар деген басқа халықтың атын айтып тұр. Темучин Шыңғыс хан яғни 9 жасқа келгенде деп тұр, әкесі татарлардың қолынан қаза табады. Қаза табады. Темучин Шыңғыс хан яғни 1555-1257 жылдары өмір сүрді. Жалпы оның хан болу уақыты сіздерге белгілі, 1260 жыл деп айтамыз. Жаңағы құрылтайда ақсүйектері, моңғол ақсүйектері Шыңғыс ханды хан көтеріп, Қақкезге көтеріп хан сайлады. Шыңғыс хан әскери феодалдық моңғол мемлекетін құрады, оның астанасы Қарақорым. Әскери басқару жағы моңғол мемлекеті 3 әскери аймаққа, оң сол орталық қанатқа бөлінді. Жалпы Шыңғыс хан кім? Орта Азиядағы тұңғыш біртұтас мемлекетті құрушы. Өз заманның асар әскери және мемлекет қайраткері. Осы Қытай тарихының өзінде де Шыңғыс хан дәуірін, яғни Юан дәуірі деп жазбаларында кездеседі. Шыңғыс хан деген уақытта Юан дәуірі деп жазған. Және осыған арналған қытайлықтардың 16 томдық жазбалары бар. Сонымен 13-ші ғасырда мемлекетін құрғаннан кейін жаңағы кімнің Темучин басқарған, яғни Шыңғыс хан басқарған моңғолдардың шапқыншылығы басталды. Қазақстанға басталды ең бірінші, одан кейін Орта Азияны жаулады, оны өздеріңіз білесіздер. Біраз жерлерді жаулайды. Моңғол тайпалары әлеуметтік экономикалық дамудың түрлі сатысында болды. Орман халқы және көшпелі қыр халқы деп аталатындарға бөлініп өмір сүрді. Орман тайпалары негізінен аң аулаумен, ал қыр тайпалары көшпелі мал шаруашылығымен айналысты. Және бұлар сан жағынан қыр тайпалары басым болды да моңғолдардың саяси өміріне жетекші рөл атқарды. 12-13 ғасырлардың межесінде сонымен моңғол қоғамында феодалдық қатынастар жүріп жатқан қалыптасу процесі жүріп жатты. Қоғам екі топқа бөлінеді, нояндар және езгідегі арабтарға. 13-ші ғасырдың басында татар моңғол тайпаларының басын біріктірген осы мемлекет негізін салушын біз Темучин деп айтамыз. Және осы Шыңғыс хан мемлекеті құрылған мемлекет негізінен әскери тұрғыдан ұйымдастыру принципі жүзеге асты. Бүкіл жаңағы жоғарыда келтіргендей қанаттарға бөлінді және осы әр қанат әкімшілік округтерге үш әкімшілік әскери округке бөлінді. Әрбір округ түмендерге бөлінді. Әр түменде 10 мың адамнан тұрды. Мыңдар 10-100-ден, 100-ден 10-дықтан құралды. 1203-204 жылдары моңғолдардың бүкіл тайпалары өзінің қоластынан біріктірді. Ең қуатты тайпалардың бірінің аты болды татар атауы. Яғни Моңғолия тайпалары өздерін моңғолдар деп атай бастады. Бұл сол мемлекетті құрғаннан кейін. Қасиетті аңызға сәйкес бүкіл Моңғолия Шыңғыс ханның туыстары мен оның қолдаушыларының билігінде таратылып берілген 95 мыңға жеткенді. Бұдан басқа Шыңғыс ханға 10 мың өзіне тікелей шын берілген жауынгерлерінен тұратын гвардиясы немесе әскері болды. Оның көмегімен Шыңғыс хан нояндар және басқа феодалдарды өзіне тәуелді етіп ұстады. Осының барлығы жаңағы құпия сөздерге жазылған. Сонымен моңғолдардың шапқыншылығы сол 13-ші ғасырдың басынан басталады. Мына жерде сол уақыттар бәрі беріліп тұр, яғни 1207-1208 жылдары жошы үлкен ұлы моңғолдың Шыңғыс ханның енесей қырғыздарын сібірдің оңтүстік басқа да
orman halklarını barındırат. Эки жүз эки сонсулдар таңгыттык Сийся мемлекетин жоят, уйгурларды жоят. 27 жылдар Кытай империясынын Хуанке уйгур солтүстүгүндө бүкүл элин өзүнө каратат. Сөйтип осылай күчөйүп отуруп мемлекет Чыңгызхан мемлекети өзүнүн кулдарына басып алган жерлерин бөлүп берет. Жошы, Шагатай, Эдей жана Төлеге. Жошыга Ертістен Орал тауына дейін, одан оңтүстікке қарай Каспийден Арал төңірегіне дейінгі жерлер, Орта Азиядағы еріктінің солтүстік Хорезмнің Сырдария аймағы қарай, ал Шағатайға мінекей Қашқария, Жетісу, Мауреннахр, Төлегедегі батыс Моңғолия және Тарбағатай аймақтары қарады. Ал Төлеге өзінің Моңғолиядағы өзінің бұрынғы еріктерін қалдырған. Шыңғыс ханның мәре жаңағына төрт ұлының бөліп беруі, Жошы ұлысының картасы беріліп тұр мәжбе, Ертістен Орал тауына дейін, мінекей ол Ертістен Орал тауына дейін Каспий мен Арал теңізі деңгейі және Орта Азиядағы еріктер солтүстік Хорезм мен Сырдария мен аймақтарындағы Жошыға қарады. 1727 жылы Шыңғыс хан қайтыс болады. 35 жылы Қарақорымда өткен моңғол ақсүйектерінің құрылтай жиналысында Шығыс Европаға жаңадан жорық жасауға шешім қабылдайды. Сөйтіп бұл жорықты жошының екінші ұлы Бату басқаратын болады. Ол туралы да сөйлеген мәліметтер бар. 36-37 жылдары бар жердегі ресей жерлерін Тама бұлғарлар, мордваларды Мәскеу, Владимир түбіндегі шайқастарда моңғолдар табыстарға жетеді. 39 Переяславл қаласын, Чернигов қаласын, 1740 жылы Киевті, Польша, Венгрия, Чехияны өзіне бағындырады. Сөйтіп осы жорықтың нәтижесінде моңғолдардың территориясы бұрынғыдан да кеңейіп, үлкен жерге ие болды. Оның бас шегі батыста Днестрге, шығыста Ертіске, солтүстікте батыс сібір ойпатына, оңтүстік солтүстік Қапқазға дейін жетеді. Солтүстік Хорезм, Сырдария төмен жандағы жерлерді иеленеді. Келеді моңғолдардың қарамағына. Мінекей кейін білесіңдер, бұл үлкен мемлекет батуға тәуелді жерлер кейін ол Алтын Орда деп аталған болатын. Оны біз енді келесі басқа бір сабақтарда қарастырамыз. Одан кейінгі мінекей моңғол шапқыншылығы жалпы жергілікті халықтар мен елдердің әлеуметтік экономикалық мәдени дамуына орасан шығынға әкелді. Ол әрине кез келген соғыста шығын болады, қалаларда қирау, қиратылу, өртеу деген жағдайлар болды, мұнда да болды. Саяси және мәдени байланыстар үзіп шаруашылығын күйретті. Қазақстанның оңтүстік және оңтүстік шығыста отырықшы қала мәдениетінің егіншілігі гүлденген аудандар қапталды. Қалалар мен елді мекендер Отырар, Сауран, Сығанақ, Жент сияқты ірі орталықтар қиратылып, Жетісу бойындағы қалалар жойылды. Не, бірақ және тағы да айтады, мынау қазақ халқының қалыптасуында 200 жылға дейін шегіндірді дегенде мәселелер бар. Бірақ айтып кету керек, осы бүкіл мемлекеттерді біріктірген кезде бұған дейінгі болған түркі мемлекетінің дәстүрі жалғасын тапты. Түркі мемлекеттер, түркі тайпаларының түркілік дәстүрлері бүкіл мемлекетті басқару ісінде де өзінің жалғасын тауып жатты. Сағаттерге өткенде айттым, естерінде болса, моңғолдарда мемлекеттік жазу ұйғыр алфавитінде жазылды. Бұл да түркі халықтарына жатады ғой. Жақсы, мінекей сонымен бүгінгі мына дәріс бойынша мынандай бекіту сұрақтарын беріліп отыр. Татарлар деп қай халықтар аталған, Отырар апаты тарихтағы орны қандай, әскери басқару жағынан моңғол мемлекеті неше аймаққа бөлінген, Шыңғыс хан мемлекетінің құрылымы туралы не білесіз? Шыңғыс ханның Хорезм мемлекеті және Қыпшақ хан уйгурлар жаулап алуын қалай жүрді, Жошы ұлысы қай территорияны алып жатты, Шағатай мен Өзбек ұлыстарды қай аумаққа алып жатты деген сұрақтармен қоса Шыңғыс ханға тарихи тұлға ретінде өзіңіз сіздің көзқарасыңыз деген сияқты сұрақтарға жауап беретін болыңыздар. Әдебиетке соңғы ұсынып отырмын. Мінекей осы бүгінгі дәрісіміз осымен аяқталды. Сау болыңыздар.